Маңғыстау ауданының әкімі аудан активі алдында жолдауды талқылады. Қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру бағыты және одан туындайтын міндеттер жөнінде баяндама жасалды. Мекеме басшылары, облыстық, аудандық мәслихат депутаттары, ардагерлер және аудан тұрғындары сұрақтарын қойып нақты жауаптарын алды. Жиын соңында аудан әкімі ауданның әлеуметті экономикалық дамуына үлес қосқандарға Маңғыстау ауданының құрметті азаматы, құрмет грамотасы және облыс аудан әкімдерінің алғыс хаттарын табыстады. Жолдауда елбасы арнайы басында ретінде өңірді және қалалық инфрақұрылымды дамытуға айрықша назар аударды. Бұл жерде жергілікті маңызды жолдар салу және ауылдық жерлерді сумен қамту қажет. Аудандағы ауылдық елді мекендердің орталықтары мен ауызсумен қамтамасыз ету көрсеткіші жыл соңына дейін 67%-ға жеткен. Бұл ауылдық тұрғындарды 84% қамтамасыз етеді деген сөз. Биылғы жылдың өзінде біз Маңғыстау ауданындағы суға қатысты 12 селолық округтің ішінде ең соңғы қалған екі ауылымыз береді, біреуі жаңылды, біреуі жарымыз. Қазір жақын күндері пайдалануға береді деп тұрмыз.